Ерлікке тағзым. Атыраулық жастар ұлы жеңіс мерекесі қарсаңында ардагерлерді мерекемен құттықтады. Нұр Отан партиясы мен Жас Отан жастар қанатының мүшелері Фронтовичка ардагерлер қорының негізін қалаушы соғыс ардагері Анна Захарованың үйіне барды. Ардагер майдан даласына аттанғанда небәрі 16 жаста болған. Қолына қару алып, елін жерін қорғауда жанын аямаған ол сұрапыл соғыс жылдарын еске алды. Жастар ардагердің тағылымды әңгімелерін тыңдап батасын алды. Бүгінде Атырау облысында екінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан бар жоғы 30-ға тарта ардагер бар. Әлемде мәңгілік бейбітшілік болса екен деген менің бір ақ арманым бар. Сіздер сияқты жас ұрпақтың алаңсыз білім алып, елге қызмет етуін тілеймін. Ешқашан соғыс болмасын. Мен сол бір қиында қасіретті жылдардың куәгерімін. Оның бетін әрмен қылсын.